1 700 000 теңге. Бұл министрлердің ай сайын алатын шалақсы. Қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевтың айтуынша, олардың айлығы еңбек өтілі мен біліктілігіне байланысты есептеледі. Араларындағы ең төмен табыс табатындары 500 000 – 600 000 теңге алады. Премьер-министрдің де қанша табыс табатын сұрадық. Қаржы министрі Әлихан Смайылов рұқсат берсе, келесі жолы жариялайтынын айтты.